Саламатсыздар ма? Бүгінгі дәрістің тақырыбы пайдаланушының пакеттік модульдерін жасау. Мақсаты пайдаланушының пакеттік модульдерін жасауды қарастыру. Пакеттің әрбір жаңа релизімен онда жаңа пакеттік модульдер пайда болады. Бұл модульдердің құралдары қосымшаларын сол немесе басқа шеңберіне бағытталған. Maple пакетінің ағымдағы релизінде бар пакеттік модульдердің тізбесін индекс package түріндегі сұраныстар бойынша жедел алуға болады ма? Maple пакеті бойынша көптеген басылымдарда және техникалық құжаттамаларда мұндай құрылымдалған құралдар жиынтығы пакеттер деп аталады, бірақ бұл сондай заңды емес. Сонымен қатар, Maple-ның өзі де пакет болып табылады. Бұл мағынада бағдарламалық және пакеттік модульдер жалпы жағдайда әртүрлі объектілер болып табылады. Модульді ұйымдастыру бұл жерде егжей-тегжейлі талқыланбайтын, бір қатар артықшылықтарды қамтамасыз етеді. Атап айтқанда, ол қосымшалардың нақты шеңберіне бағыттала отырып, тәуелсіз қамтамаларды құруға мүмкіндік береді. Стандартты құралдар мен аттас атауларды пайдалануға жол береді. Басқа да маңызды артықшылықтар бар. Модуль пакеттің негізгі кітапханасымен логикалық байланысты Maple кітапханасында орналасқан деп болжай отырып, пакеттік модульге және ондағы объектілерге жүгіну әдістері. M-function. Егер M пакеттік модулі модульдік құрылымға ие болса, онда args нақты аргументінде пакеттік функцияны шақыру, әйтпесе екінші шақыру форматы rrm does not evaluate to a module диагностикасымен қате жағдайды қайтарады. Wise M, F1, F2 тағы сол сияқты. M модулі объектілерінің F1, F2 тағы сол сияқты атаулар тізімін қайтару модуль нысандарының ағымдағы сеансында іске қосылған. Package ағымдағы сессияда кемінде бір экспорты іске қосылған барлық пакеттік модульдердің атауларының реттелген тізімін қайтару, яғни модульдерге жүгіну тәртібіне сәйкес. Listpack негізгі Maple кітапханадағы барлық пакеттік модульдердің тізімін қайтару. Listpack F аты немесе толық жолы нақты F аргументімен анықталған Maple кітапханасындағы барлық пакеттік модульдердің тізімін қайтару. Тыңдағандарыңызға рахмет. Сау болыңыздар.